Қазақ филармония жанынан құрылған Тұрмағамбет атындағы халық аспаптар оркестрінің Түркия еліндегі сапары жалғасуда. Түркі халықтарының өнер фестивалінің екінші күні өнерпаздар Болу қаласында өнер көрсетті. Болу тұрғындары өнер иелерін ыстық ықыласпен қарсы алып, зор қошемет көрсетті. Болу қаласы Түркияның екі ірі қаласы Анкара мен Стамбул арасында орналасқан. Бұл қала өзінің жап-жасыл ормандарымен, бір-бірінен асқан әсем көлдерімен, емдік қасиеті бар суларымен нағыз табиғат қазынасы болып табылады. Болу Түркияның маңызды туристік орталықтарының бірі. Түркітілдес халықтардың өнер фестивалінің екінші күні осы Болу қаласында үлкен аншлагпен өтті. Бүгін мінекей Түркі еліндегі өнер фестивалі Болу қаласында өзінің жалғасын тауып жатыр. Қызылорда облыстық филармониясының жанынан құрылған Тұрмағамбет атындағы халық аспаптар оркестрі бұл өнер фестиваліне үлкен мынау қазақ елінің қалаберді сыр бойының және алыс жақын шетелдің композиторларының шығармаларымен келіп мына түркі тілдес халықтардың үлкен фестиваліне қатысып жатыр. Түркі тілдес ағайындар, халықтар өте жақсы жылы қабылдап жатыр. Мына үлкен қошеметтерін көрсетіп, концертімізді жақсы тамашалап жатты. Оркестр репертуарындағы қазақтың ұлттық әндері, күйлері және әлемдік классика шығармаларын көрермен жылы қабылдап, халық аспаптар оркестрінің халықаралық шығармаларды жоғары деңгейде орындағанына тәнті болғандықтарын жеткізді. Merhaba, iyi akşamlar. Мен өзім музыкантпын, университетте сабақ беремін. Біздің халқымыздың жанына жақын аспаптармен өздерінің ұлттық музыкасын және әлемдік шығармаларды оркестрдің жоғары деңгейде орындауы біз үшін таңқаларлық жайт. Мұндай музыканы біз бірінші рет тыңдап отырмыз. Осындай концертті ұйымдастырушыларға үлкен алғысымызды білдіреміз. Концерт çok güzel. Biz de müzik öğretmeniyiz. Бізге бұл концерт ерекше ұнады. Мұндай концертті бірінші рет тыңдап тұрмыз. Өзіміз музыка мұғаліміміз. Осындай жоғары деңгейдегі концерттер жиі болса дейміз. Сіздерге рахмет. Өте жақсы, өте керемет. Біз қазақстандық өнерпаздардың концертін бірінші рет тыңдап тұрмыз. Осындай әдемі концерттер көп болсын деп тілейміз. Түрксой ұйымының ұйымдастыруымен Анадолы топырағында өткен өнер фестивалі түркі халықтарының мәдениетін біріктіріп, олардың бірлігін нығайтуда маңызы зор екендігін тағы бір паш еткендей болды. Өнер фестивалінде әншілеріміз түркі тілінде ән айтып, болулықтарды таң қалдырды. Болу көгін әсем әуенге бөлеген өнер мерекесі Ақсарай қаласында жалғасын табатын болады. Айта кетейік, фестивальге Қазақстан, Өзбекстан, Қырғызстан, Әзербайжан және Түркия мемлекетінің өнерпаздары қатысып, өнер көрсетуде. Құдайберген Махамбетәлі, Гүлшара Башарова, Ахан Алиев, Шангелді Әлібаев, Қызылорда телеарнасы, Түркиядан.